Бәрекелді. Ұшқын Жамалбек, сіздер үшін осындай тамаша туындысын ұсынды. Қош келдіңіз. Қош көрдік, ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Қайырлы таң, қуаныштымыз көргенімізге. Мен де қуаныштымын. Енді отырып әңгімелесейік. Өзімізге шақырамыз. Әр қазақтың рухын асқақтатып, айбынын асыратын тамаша осындай бір керемет рухты әніңіз үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Таңшолпанға қош келіпсіз. Көңіл күйіңіз, қал жағдайыңыз қалай? Жақсы, көңіл күй. Жаңағы әніміздей таңғы хабар болғасын, әр таңның атуы енді бір адам үшін бір күннің қалай өтуімен белгілі, солай мен солай санаймын. Сондықтан көңіл күйімізді таң атқаннан бастап, енді таң атуы деген бір адамға бір жаңа күн, жаңа мүмкіндік. Иә. Көп адамда болады ғой, жаңа таң атқан кезде бір настроениесі болмай тұрады, ұйқысы қанбай тұрады, енді әсіресе біз музыканттар үшін. Бірақ соның өзінде де өзіңді берік ұстап, күндік жоспарыңды жақсы істесек, әрбір таң солай атып, солай батады деп ойлаймын. Бізді тамашалап отырған көрерменнің бүгінгі күні сәттілікке тол болады деп сенеміз. Өйткені ұшқынның мынандай әнінен кейін енді барлық шаруаны қопарып тастайтын бір бұлақ күш жиналған шығар бойға. Жігер, энергия бердіңіз ғой кәдімгідей экран арқылы. Негізі бұған дейін біздің көрермен қауым тұрақты көрермен жақсы біледі деп ойлаймын. Ұшқын мен менің құрметті әріптесім Берік бір әдемі толыққанды сұхбат жазған болатын. Сол сұхбаттарыңыз маған өте қатты ұнаған, жігіттер. Бүгінге айтар, есіме түсіп отырды сіз көргенде, бүгінге айтар жаңалығымыз да жоқ емес. Шығармашылық адамы үнемі қай кезде болса да бір ештеме жасамадым деген күннің өзінде де бір ізденісте жүресіздер ғой. Жаңалығыңызды өзіңізден естейікші. Әзірге мен де осы орайда қоса кеткім келеді. Бұрын біз әнші, сазгер Ұшқын Жамалбек десек, енді сізді әнші, сазгер емес, композитор деп айтсақ болады екен, иә? Енді сол композитор деген дүниені енді бізде қазақта атақ құмарымыз ғой, енді оны біреу жақсы дүние айтса, сен үшін бір атағыңды көтерсе, біз марқайып қаламыз деп айтамын. Сондықтан енді мынау өзімнің бірінші мамандығым музыкалық драма актер ретінде 2012 жылы сол Жүргенов атындағы өнер академиясын тәмамдадым. Одан кейін араға 10 жыл салып менің өзім бала кездегі арманым болды, музыкаға деген қадамдағы арманым болды. Қазақтың ұлттық музыкалық шаңырағы Құрманғазы атындағы ұлттық консерваториясына өзімнің жақсы көретін мамандығым бойынша, композиторлік мамандығы бойынша оқуға түстім. Бәрекелді. Иә, сол мамандық. Енді мен енді өзімді сол жақта өзімді жетілдіріп, болашақта осы қазақтың ұлттық этникалық дүниесін бүкіл әлемдік классикаға енгізгім, мен бір мақсатым, арманым. Сондықтан әр уақытың бодандық беруден тұра келеді. Сондықтан болашақта айтатын күнге жетейік, Ұшқын композитор деген сияқты. Сондай қазірге енді сол композиторлік мамандық бойынша білім алушы санатына жатам. Сондықтан бір жаңалығымыз сол. Консерваторияға оқуға түстіңіз. Иә. Оқуға болғанда да бірінші дайындық курсына мен түсем деп айтып жатырсыз. Маған енді сен композитерсің ғой, сен қаншама әндерің бар, қаншама киноға жазған дүниелерің бар деп, жоқ дедім. Мен әр нәрсені үйрену үшін ортан белден үйренген маған ұнамайды. Мен басынан бастап қалай музыканы зерттеп солай жасауым керек, өйткені анау музыка қалай дамыды, қалай пайда болды, тарихынан бастап А деген әрібінен бастап оқыған адамға сіңімді болады. Бұрынғы уақытта енді білмей балалықпен оқыдық. Қазір түсініп оқыған, білім алып түсініп білім алған мүлдем басқаша болады да, маған сол ұнайды. Енді композиторлық дегеніміз ол тек қана ән шығару емес. Бұл ән шығару ол композиторлықтың бір қыры, бағыты ғана, иә? Көлемді шығармалар жазу ойыңызда бар, иә? Көлемді шығармалар, мына классикалық дүниеге мен қазір соған баса мән беріп жатырмын. Өйткені менде бар дүние бұл этникалық дүние. Мен анау бала кезден құлағыма сіңген ауылдың, қазақтың көне сарындары мен құлағымда бар. Ол менен кетпейді. Мен болсам ол менен кетпейді. Ал мен бүкіл әлемге осы дүниені әлемдік симфонияларға енгізуім үшін мен білім алуым керек, мен оқуым керек. Бүкіл жаңағындай әлемді тыңдайтын дүние жазуым керек. Ол үшін сол жаңа классиканы меңгеруім керек. Сол арқылы соны меңгеріп барып, міне бізде осындай дүние бар, бізде де классика бар деген дүниені мен енгізгім келеді, Құдай қаласа, амандық болса. Кәдімгідей ұлы мақсаттарды алға қойып отыр екенсіз ғой. Оған жету үшін әрекеттер де жасалып жатыр. Иә.
Биыл енді балалар жылы екен атап өтуіміз керек. Сіз композитор, сазгер ретінде осы балаларға арналған әндерді дамыту бағытында да біраз еңбек етіп жүргеніңізді білеміз. Нәтижесі қалай болып жатыр? Нәтижесі енді өзіңіз айтпақшы, биыл балалар жылы, біз балалар жылына не істейміз? Мен енді әнші бір жағынан сазгер болғаннан кейін балаларға биыл бүкіл мемлекетте мысалы бір жылда қанша мереке болады, мысалы жаңа жылдан бастап, наурыздан бастап жаңағы біздің 90 республика күніміз бар, бәріне байланысты біз балаларда жаңа мерекелік ән жоқ. Жалпы мерекелік әннен қарағанда балалар әні жоқ бізде. Үлкен адамдардың әндерін жаңа танысын түсіріп айтады. Өзім мектебімде де сондай қиыншылыққа тура келдім. Сондықтан биыл балалар жылына байланысты сондай бір ерекше бір сыйлық жасағым келіп, бір 15-тей 20-дай ән жазып экранға ұсындық. Балапан телеарнасы осы қазіргінің бүлдіршін балаларға арналған әндерді бізді балалар арқылы сол караоке форматта клип түсіріп балаларға өзінің деңгейінде өзінің шама шарқына сай сондай әндер ұсындық. Керемет, тамаша. Одан бөлек ұшқын телехикаяларға, фильмдерге саундтрек жазып жүрсіз, иә? Оны да жиі байқап жүрміз. Оның енді нағыз шебер ғой ұшқын. Қанша саундтрек жазып осы кезге дейін түсіреміз, байқап отырсыз ғой. Мақтауға лайық жан болса әрине. Енді соңғы жасаған жұмысыңыз, соңғы саундтрек қандай фильм, телехикаяға болды? Енді мен соңғы жасаған сол Ахмет Байтұрсыновты атамыздың киносын белгілі режиссер Мұрат Ешжанов ағамызбен бірге селебесіп жасадық. Одан кейін биылға Әлкей Марғұлан киносы түсірілді. Соған саундтрек композитор ретінде қызмет атқардым. Енді алдағы уақытта бізде жаңа Мұзбалақ деген біздің балаларға арналған телехикаямыз шықты. Соның жалғасы сол қазақ фильмінің арнайы тапсырысы бойынша сол киноға қазір дайындық үстіндемін. Алтын адам киносына, балаларға, анимациялық фильмге. Әлде талай енді сұстар бар. Жалпы балалардың несіне мен қатты аумағына көп көңіл бөліп жатырмын қазір. Ол өте дұрыс, себебі бізде балалар әдебиеті, балаларға арналған, кішкентай бүлдіршіндерге арналған оқулықтар, балалар әндері барлығы тапшы деп жатады, керек. Сондықтан рахмет айтамыз. Енді берік әріптесім. Бізде бір дәстүр бар ғой қалыптасқан. Сахнада орындаған әннен бөлек жанды дауыста тағы да біз домбыра студиямызда болғаннан кейін қолқа саламыз. Рахмет. Домбырамен орындалған әннің жөні бөлек қой. Қашанда. Бізді көрермендер де күтіп отырады. Тамақ ашар болсын еді. Біз бір жұмақ бір қайырмасын қайырайын. Өзім жақсы көріп орындайтын, өзім жанрыма жақын қара жорға деген ән. Дүние бір қисық жол, бұраңдаған бақтайсай, басқа дәулет құралмаған ай. Аспаннан алпыс түрлоу жауса бәлей сондадай күдер өзбей бір Алладан ай. Ахоу айтайын мен бір әуен тыңдасаңыз, тыңдаған ал көпшілік ойның жасаңыз. Дүние үш ай ғуысой бір бәйтерек кетеді ай төмен қарай ей ырғасаңыз. Пашыркін қара жорғай оу тисе қолға, кетерем қиыр шалғай ей ұзақ жолға. Уай ей ахау қай тамаша. Ұшқынның әндерін тыңдаған кезде нағыз бір ұлттық нақыштағы музыкаға қанық боламыз, иә? Бұл сізде енді аталарыңыздан, әжелеріңізден, бала кезіңізден тыңдап өскен әуендер ғой, иә? Иә, өйткені осы туралы мен жақында бір пост жаздым. Осыны соңына дейін зерттеп жасайын деп тұрмын. Өйткені ол біздің ұлттық тағдырына өте әсер етеді.
балапан ұядан нені көрсе шыққанда соны алады дейді. Біз қанша жерден бала күнінде балаға қандай музыка істесе, қандай дүние көріп өсетін болса, ол бала өскен кезде соның бойына сіңеді ол. Сүтпен біткен мінез жаңағындай сүйекпен кетеді дейді ғой, сондықтан бір бала сол арқылы жетіледі. Мейлі ол қандай мамандықты алдасын, мейлі музыкант болсын, болмасын, бала сол музыканың жетегінде жүреді. Ол бала кезде қандай дүниесі солай кетеді. Сондықтан біз енді бала кезде сол аталарымыздың жаңа айтысын естіп өстік, жырды естіп өстік. Сондықтан сол бойымызға сіңгеннен кейін енді болашақта енді есейе келе сазгерді жақындатқан кезде мен құлағыма сол әуеннен басқа ештеңе келмейді. Соны бір заманауи тұрғыда жасап беріп, халыққа да мысалы өз дәуірімнің бір міндетін атап өтеп кетейін деген мақсатпен енді осындай дүниелерді жаңғыртып емес, бір жаңа бір соған сеп болып жатырмын деп айтсам болады. Иә, насихаттап жатырмын. Негізі бұл бағытта еңбегіңіз және нәтижелі болып жатқанын да атап өтуіміз керек. Өйткені сіздің қай әніңізді тыңдасақ та осындай бір ұлттық сарын, ұлттық нақыш бірден анық сезіліп байқалып тұрады. Осы үшін сізге рахметімізді айтамыз. Бүгін енді Таңшолпанға уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін сізге көптен көп рахмет. Көрерменге айтар бір таңғы тілегіңіз болса, сонымен қорытындылайық енді. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Таңымыз арайлап, тыныштықпен ата берсін. Әр отбасында тек қана жақсылық болсын. Балаларымыз, ұрпақтарымыз, болашағымыз, келешегіміз жарқын болып, еліміздің болашағы нұрлы болсын. Білімді, саналы, өнерлі азаматтарымыз көп болсын. Айтқаныңыз келсін, көп рахмет. Қымбат көрермен, бізбен бірге болған тамаша әнін өздеріңізге ұсынған Ұшқын Жамалбек болатын. Алматы студиясы сағат 9:40 шамасында өздеріңізбен қайта қауышады. Yeah, сәлден кейін де біз сіздермен қайтадан жүздесеміз. Қымбатты көрермен, бізде қазір шағын ғана үзіліс, ұлттық арнадан алыстап кеттік.